ABAC AD түзулері қос қостан перпендикуляр дейді. И қалай түсінеміз бұны? Енді бұны түсіндіру үшін мен сіздерге қазір несін көрсетуім керек болады. Бәрібір сызбасын көрсетуім керек. Өйткені қалай ол қос қостан перпендикуляр болып кетеді? Яғни ол жерде жазықтық туралы әңгіме болып жатыр деген сөз. Бұл жерде жазықтықта орналасып жатыр олар. Яғни AB, AD, AC перпендикулярлар қалай орналасқан? Міне былайынан орналасқан. Қос қостан перпендикуляр дегеніміз мінекей осылай жатыр деген сөз. Енді бұл жерде міне көрдіңіздер ма? AB, AC, AD қос қостан перпендикуляр. Но енді пирамида болып тұр ғой, сонда көрдіңіздер ма? Жақындатайын ба міне? Бұл сонда как пирамида дегенде болып тұр. Міне осылай, осы үш перпендикуляр арқылы, үш тік бұрышты үш бұрыш арқылы есеп шығады деген сөз сонда. Көрдіңіздер ма? Енді бұл жерде ол есепте сызбасы берілген ғой уже. Көрдіңіздер ма? Мына сызбаны қалай беріп тұр сонда сіздерге? Былайынан беріп тұр міне сызбаны. Қазір. Сызбаны сіздерге былайынан беріп тұр міне. Сондықтан сіздер түсінбей қалып жатқан шығарсыздар ана жерде не болды. Сызба бізге осылай сызылған. Сонымен не түсінеміз? Так, бізге не тап? С-ны тап дейді. С-ны табу үшін бізге нау керек, нау керек қой. Так, А-сы берілген ба? А-сы берілмеген. Окей. АБ 3-ке тең. Не берілген? Так, БЦ берілген екен. БЦ 7-ге тең. Ондай болса біз нені тауып аламыз қазір? А-сыны тауып аламыз. Так, кеттік. Пифагор бойынша А-сы 49-дан азайтамыз 9-ды. Өйткені С-б бізде гипотенуза болып тұр. Анауындай болып тұр. В общем, түбірасты 40. Түбірасты 40. Но А-сын тауып алдық па? Тауып алдық. А-ды бар ма? Бар міне. Енді С-ды-ны табамыз. Сонымен 2 пифагормен ақ шығатын есеп екен бұл. 40 дегеніміз не? То есть, түбірасты 40-ның квадраты 40 қойымды. Плюс оған мынаның квадраты 2/100. Сонда не болып отыр? Түбірастында 42/125. Бұл білесіздер ма кімнің квадраты? Бұл 6/5-тің квадраты. Есеп шықты. Екақ пифагор. Бірақ енді ол екақ пифагор екенін түсіну үшін бізге не бәрібір сызбаны түсіну керек қой. Енді сызба берілген бұл есепте міне өзі берілген. Бірақ берілгенмен де түсінбей қалуларыңыз мүмкін ғой. Мыналардың барлығы тік бұрышты үш бұрыштары бар. В общем, жазықтыққа байланысты есеп қой.